Қазақ ордасы. Ассалаумағалейкум. Жұрттың Алапаға деген ықыласы керемет. Өз көзімен көріп қайттым. Біздің не қосқанымыз жөн? Айтпақшы. Мынау жасауыммен келген дүние. Алапаға қосқаным болсын. Ақылдым сол. Киімдерінді алып берші. Күні бойы жүгіріп-жүгіріп, сірес атып енді ұйықтап жатыр. Атасының еркесі ғой. Ал сіз қайда жол тартпақсыз? Қорасаннан шыққан керуен Қаратаудың асуынан өтіпті. Сол керуенді қарсы алуға барам. Жолай ауылдарға соғып ұрып, ұрысқа дайындықтарын тексерем. Қайтарда. Шоқпарыстан күне барам. Сонда түнеп қалуым әбден мүмкін. Аман барып, сауға айтыңыз. Қамаржан, балаға қарай тұр. Алапаңыз арта берсін, Қасым Сұлтан. Мынау алшын елінің ақ тілеуі.
Алапа халықтың күші екен ғой. Құтты болсын. Өзіңіздің хал күйіңіз қалай? Шүкір. Қастуған ағаңыз көрінбейді ғой. Қол жиыға аттанып кетіпті. Ұзамай келіп те қалар. Көріскенше. Амандықпен жүздесуге жазсын Қасым Сұлтан. Бүйтіп бұлай ұрып, күшіне қарай шығарсаңшы, бұлай. Ассаламу алейкум, Қасым аға. Уағалейкум алейкум ассалам. Мен де соғысқа бірге ала кетіңізші. Қызықсың. Сен кетсең көрікке кім ие бола? Одан да әкеңе қару соғуға көмектес. Ассаламу алейкум. Істеріңізге береке берсін, Шоқпарысты. Әлік, сәлем. Түнде де өтіп жүрсің ғой. Жайшылық па? Уақыттың тығыздығын тағы бір есіңізге салға келдім. Алаң қалма, Қасым Сұлтан. Барлық ұсталар күн түн демей қар ұсағы жатыр. Ұстаханада қорасанның болат құрыштары жеткілікті. Міне. Одан біз осындай алмас қылыштар соғамыз. Әйтеуір үлгересіздер ғой. Үлгереміз. Оған алаң болма. Айтпақшы. Жиренше. Иә. Күреңкейді қасыма ал. Гераттан саудагерлер келе жатыр. Ертең осында болады. Керуенді келіншектердің асуынан екеуін қарсы алыңдар. Құп болады, Сұлтан. Бабаң Шыңғысқан қайқы қылышын бір сілтеу үшін 40 күн қайраған десе. Сұлтаным, сенің де сарбаздарың сайлаулы қылыштары қайраулы болсын.
әке, тағаларды әкелдім. Әке, жиренше кел атыр, жиренше! Аптаға, жиренше кел атыр! Кел отыр. Серіңізге береке берсін. Әппәрекіл жігіттер. Керуен, кінә манжет. Осы бір керуен түгелдей қару жарақ. Артымызда тағы бір керуен бар. Көрсетей, сауық дейсіз бе, қару жарақтың қандай түрі болсын бар. Болмаса мынаны көріңіз. Міне, өзіңіз сұраған дүниелердің барлығын түгелдей алып келдік. Жол өте ауыр болды. Исфаханның қылычы. Көздерін көрдіңіз ғой, қандай керемет. Мына қалқан көрзінің қандайына болсын шылап береді. Ал анау шеже көз сау. Мана манба. Мұны көбез бұзар жебенің өзі бұзалмайды. Тұраттан ап келінген. Кераттың ең мықты шеберлері соққан. Біз айтқан қаруларды түгел әкелдіңіздер ме? Түгел әкелдік. Түнде, осы түнде тағырып келген қару келеді. У карван бұндан көпірақ мал ап келеді. Икі барабар көпірақ мал болады. Жолда Шайбаншақтың қарауылдарында біраз шығынданып қалдық. Түсінесіз ғой, соғыс жүріп жатыр дегендей, ешкім тегін өткізгісі келмейді. Соның есесін қайтарғандарыңыз жөн болар еді. Әгер де хан ижазатлары барам, а? Жиренше. Рахмат. Мына кісілерді разы қыл. Тәңір жалықтасын, сұлтан. Жетеме? Қозы жауырдың жебелерді бір бөлек, сықырма жебелерді бір бөлек іріктеп қойыңдар. Қыздар, қыздар, міне нағыз адырна. Атан өгіздің тарамысы. Сұрты жыланның терісімен қапталған. Көрсеңші. Пай, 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 шіркін. Мықты шыратылған екен, а? Адырнасын алау күздей мүмірікен деген осы болады қыздар. Дар, дайыңыздар. Барып жақтартпаймыз ба?
міне, адырына тартар оймақ. Қыздар, осы хандар оймақты ақ тастан жасайды екен ғой. Қол жеткендер темірден, көбісі сүйектен жасап жатады. Бізге бұйыртқаны былғары. Ақ жібек, көп сөйле берме, соқадаға барып, егеулі оқтар алып кел. Қазір, қазір. Қыздар, жебелердің кірісіне қаздың қауырсын қадаңдар. Сонда оқ мерген боп, алыс қашат. Қыздар, міне садақ керек болса, таудағы Алапа ауылынан алып келді. Адырнасын ширатып, шіреп жіберсе, тап-тамаша қару болғалы тұр. Асылжан, аузың ауылдың өсегіне бір босамайды, қашаннан бері қару танитын боласын. Сабалама етіп, араларыңда аламанша болып жүрмесем де, қаруды бір кісіге ақтанем. Ат жалында өскен қазақтың қызы емеспін бе? Ендеше неге қорқақсың? Болмайсың ба аламанша? Оқ қашып өлем бе деп қорқам. Байға тимей, бала таппай, өліп кеткеннің несі қызық? Жарайды, ауылда не жаңа қолып жатыр? Айтып отыр. Құлағымыз сенде. Қыздар, әлгі қанықты білесіңдер ғой. Әлгі Еділден көшіп келгенші. Масқара, сол Қасым Сұлтан мен ауыз жаласып алыпты. Екеу ауыл сұрт. Қиғат. Серіліңдемей құры. Мен Беғатым, мен әлі қызбын. Я-я, қызсын, қызсын. Я-я, қызсын. Бар. Қыздар, бет алды күле бермеңдер. Ертең ұрыста күлкілеріңді тия алмай қалып жүрмеңдер. Кәні, қамдан айт қыздар. Өзіңіз нағыз сұрмерген екенсіз. Мен сіздікі тек құр сөз бе деп жүрсем. Түрлі өнер меңгермей төре болмас деген. Айтады екенсіз алшынның қызы. Құрмақтағанша. Әттең алдымызда майдан. Әйтпесе. Не әйтпесе? Ойыңызды бүгіп қалдыңыз ғой Қасым Сұлтан. Қасым Сұлтан, әкең сізге ақордаға тез жетсін деп бұйырды. Құп.
жаз. Мұқым Моғолстанның күллі Жетісу Қашқар өлкесінің дара билеушісі. Қайырымды хан дана хан Жүніс Бахадырге Қазақ ордасының ханы Керей Сұлтаннан дұғай сәлем. Жаздың ба? Жаз. Жеңімпаз. Әр құдіретті Жүніс хан. Өзіңізге ниеттес. Тілеулес. Ұлан қайыр мекеніңіз бен қасиетті тағыңыздың қорғаушысы боп тұрған Қазақ ордасы майдан халінде. Атажауымыз Шайбаншақ Қазақ ордасы мен Моғолстанға қарай зор күш мол әскермен аттанды. Аса мәртебелі Жүніс хан. Қазақ ордасының тыныштығы сіздің амандығыңыздың кепілі. Сондықтан дәрегейіңіздегі бізге ниеттес киіз туырлықты ру тайпалардан әскер жасаптап жылдам сығанаққа жетуге пәрмен етіңіз. Жаз, кеңшілік мейіріміңізді төгіп ұрындықты аманаттан босатсаңыз екен. Көмек қаттандырар әскеріңізге ұрындық сұлтанды басшыта қайындасаңыз. Құбағы. Дәрежеңіз күн сана басқақтап, қатшалық даңқыңыз айдай әлемнің назарында боз. Қазақ қана Керей Сұлтан. Мына хатта Алмалықтың ханы Жүніске шұғыл жеткіз. Құпбұлы. Қазақ ордасы. Ханим, алып абыроймен өтті. Қалың Бұқара бір жеңнен қол бір жағадан бас шығарып түгел атсалысты. Қару жарақ, мінісқат, мол жиналды. Әскер басылар мен билер өзіңізді күтіп отыр. Ханим, түнде қару жарақ жеткізген керуенді күтіп алдым. Әкелген қарулары көңіліме шықты. Ұстаханадағы қару жарақта 2-3 күнде әзір болады.
Өзіңді көргенде бұрындығым еске түседі. Халі нешік екен қу жалғыздың. Ойымды маңызға дейім. Қайта ел көріп, жер көріп, ұсылып келеді. Моғолстанды іштен біліп қайтады. Ертең күні өзіне жақсы. Я. Ол жақта да аласапыран болып жатқан шығар. Жүністің артында Әбу Саидтің тұрғанын естен шығармауымыз керек. Ал Әбу Саид Шайбанмен одақтас. Туыс ұртымыздан шабуыл жасауы әбден мүмкін. Егер олай болған күнде бұрындық бір хабар берер еді. Көп ұзамай өзі де келіп қалар. Аузаламай. Тек аман есен келсе екен. Бұрындықты аманаттан басат деп Жүніске қатта жаздым. Әскерде шығын көп. Біртімен қол жіберіп жәрдем қыл дедім. Нендей жауап қайырар екен? Дұрыс. Көмек керек. Шығынсыз соғыс болмайды. Десек те Шайбан шақ ыңыранып аттанғанша егінің астан ясы мен созақты алып үлгеруіміз керек. Егер Жүніс Ахметті қолдайтын болса, қол астындағы Жалайыр мен Албан Суан дулат шапырашылар дүрк көтеріліп қазақ жағына шығамыз деген ұзын құлақтан хабар алдық. Нағыз қан майдан әлі алда, Жәнібек. Шайбан шақ қалың әскермен әлі елшетіне іліккенше біз күш жинап үлгеруіміз керек. Мәртудың астында тізе қосқан одақтасың болмайынша Шайбанға қарсы тұру оңайға түспейді. Осыны ескеріп әбір-сібір билеушісі Ибаққа хат жазып шапқыншы жібердім. Білуімше Ибақ пен Әбілқайырдың арасы нашар көрінеді. Шайбан шақ керегіскен Ибақ біздің жағымызға шығады деп үміттімін. Жорық алдында хан сұлтандардың кіші кеңесін өткізгеніміз жөн, Жәнібек. Жә. Сәрсенбінің сәтімен аттаналық. Ханем, күтіп болды. Қане балам, қанша үйір жылқы жейдің? Көп жылқы жейдім. Мұна тұлпарымды бөлек баптап жатырмын. Қарсы болмасаңыз, сізбен бірге барайыншы. Мен де біраз жау түсіріп, батыр боп, қайтамын. Әуі, бәрекелді. Сен әлі кішкентайсың. Жорыққа аттануға саған әлі ерте. Одан да әкең келгенше, шаңыраққа ие бол, жарай ма? Жарайды. Ал енді, үйдің шетін барлап қайт. Шүгір. Әруақ! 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 Қолда!
көресің түбі. Әбіл Қайыржан, нағыз қайырымды патша болды. Қайырымды хан болды дегенде естімеппін. Болса болар. Бір мезгіл өстіп, балаңызға көңіл бөліп тұрсаңыз етті. Соңғы кездері тәніңіз ғана үйде. Жаныңыз сыртта жүргендей. Әлде көңіліңіз әлдегімде болып жүрме. Ол кім айша? Кімді меңзеп отырсың? Соңғы уақытта бір түрлі болып жүрсіңіз. Есіл дертіңіз. Еділ бойынан алып келген алшынның шөп желкесінде. Ел құлағы келу. Қасым Сұлтан қанықпен төсек жаңғыртпақ көрінеді деп шулап отырған халық. Кімнің аузына қақпақ боласың? Бұ заманда бір қатынмен көгерген, қай еркек көрген. Жаугершілік болса мынау қағынып тұрған. Шыбын жанын найзаның ұшында жүрген төре тұқым екенін ұмытпа. Ал мына жұртқа қайтсең жағасың. Қайтып ел билемек керек. Үш жұрты толық болмай, ер көгерген бе? Найзасының ұшы алтын. Қалың алшынға күйеу болсам, ол да менің бір жұртым болмақ. Ертең сол жау жүрек алшынды жаудың өтіне қоям. Бабаларым қос-қостан қатын алған керек десең. Қайсы содан жаман болды? Ондай арзыңды маған айтпа, қазақтың ғұрпын айт. Ата-баба ғұрпынан жаңылсам, қай жерім төре? Осын неге ойламайсың? Ендігәрі мұндай күн күлімді. Естімейтін болайын айша. Әке, жеңдім, жеңдім, жеңдім! Отыр. Енді Әбілқайыр патшамен соғысамыз. Ал. Әруақ! Әруақ! Ағайын туыс, уа жамағат, Алталаштың азаттығы жолындағы сапарымыз сәтті болды.
жеңістің ақ туын желбіретіп өздеріңізбен жолығуды, аман есен қауышуды Алла Тағала нәсіп етсін. Амин. Қош аман болыңыздар. Мың 469 жылы Көгорда билеушісі Әбілқайыр хан ауыр қолмен Моғолстанға аттанды. Жойқын жорықтың мақсаты қазақ ордасын жер бетінен жойып жіберу еді. Алайда Әбілқайыр әскерінің алдын шұғыл орап үлгерген қазақ қосындары Көгордаға тұтқиыл соққы жасап, Шайбан елігіндегі Созақ пен Яссы қалаларын басып алды. Шайбан ордасы. Мәртебелі Оспан Қожа, майдан шебіндегі тыңшылар сізге дереу жеткізсін деді. Елдің бәрі бір жаққа қарай жүретін болса, жерде со жаққа қарай алып кетеді ғой деп. Әзім. Не қабар? Суыт жүрсің ғой. Қанием, қазақтар Тараз бен Яссыны басып алып, Созақ қамалын атпасын тірепті. Бір-екі күнде оны да алып қоймақ. Міне, Мұса. Қаныбір қазағым деп көкіп отыр едің. Көрмейсің ба? Бізден бұрын қылыштарын жалаң аштап келіп қалған. Тіпті Құдай берді. Енді көздерің жеткен шығар. Соғысты бастаған мен емес, қарашы қазақ бастағанына Тәңірдің өзі куә. Ажал айдап, арыстанның аузына өздері түскелі келе жатыр. Өз обалдар өздеріне. Созақ. Абайлар, көмектесін. Қарауылың тарап етті.
Шайбан қола, сол закон сығанақтың арасында тұрған көрінеді. Осыдан екі күншілік жер. Абайлы, абайлы. Қайткеніңіз жүр. Сығанақта ту сұртынан айналып өтіп, жерке тұсынан соққы бірсе қайтеді. Сығанақ талу басты мақсат. Бірақ әзірше күшіміз аздық. Сондықтан бізге сенімді одақтас керек. Моғолстаннан келмек көмекте кешігіп жатыр. Бірақ бұрындық дер уағында жетіп үлгереді деп үміттімін. Ибаққа жаушаттандыр, керілік. Шайбан тұқымы болғаны менен ол. Әбілқайыр менен жұлдызы қарсы. Оның бізді қолдарына сенімім зор. Жаралылар көмектесіңдер, қане? Шайбан ша қолын алдарға да тұру үшін бірнеше шағын жасақты Қараталдың ішіне соғындар аттандыру керек. Қорғана жүріп соғыс салуға қолайды. Бүгін кешке батырлар мен билерді ордаға жина. Сол кеңесте сығанақ қаттанып барамыз деп сөз таратайық. Ішімізде жүрген Шайбанның көз құлақтары болса бізді сығанақ қаттанды деп ойлап қалсын. Сөйтші әрмек. Тахир. Е, көке. Ибаққа жедел жаушаттандыр. Құп болады. Сор! Жақан беке. Жаралары көзің бас көз бол. Қатты жараларда бөлі күтім қалыңдар. Қолдан келген жасап жатырмыз. Жаралылар өте көп. Бірақ сығанаққа жеткенше сауықтырып, сапқа қосармыз құдай қаласа. Жақсы. Өзің де абай бол. Шайбан ордасы. Шатырды жығып арбаға тиендер, аттанамыз. Шах Мұхаммед. Қамсыз жатқанда тарпа бас саламыз ба десек, қазақтардың бізден бұрын қимылдағанын қара. Ішімізде олардың жансыз бар, Хайдар. Оны табыға Оспан Қожаның шамасы келмеді. Өйткені оның өзі жансыздармен сыбайлас секілді. Соларды қош. Онсыз-ақ осы жолы қазақтарды қой шақырамыз. Көресің. Біздің қолымыз жарты жолға жетем дегенше, олар ясыны бағындырып, созақты қоршап үлгеріпті. Ойлағандай осал жау болса солай істер ме еді? Сынаптай шапшан сырғуын көрмейсің бе бұл қазақтың? Мейлі. Мейлі. Маған десе оң қаланы баспасын. Әскер бізден не кесе аз. Естуімше ханаты Қобыландыға жаушы жіберіпті. Ол да құр қол келмес. Саспа, Хайдар. Қоғадай жапырамыз. Қарада тұр. Әскер! Атқа қоныңдар. Аттанамыз. Хан атамыз әшкерлерін алып таң атпай шығып кетті. Хайдар. Шатырлар жығып соңынан шық. Мен хан атамды қуып жете берейін. Не қылып тұрсыңдар? Жығыңдар шатырларды. Аттанамыз.
қанем. Аралыға бар қанем. Бүлге шешеміз қайтыпты. Бекен бол, Жәнібек. Ағар бұлағын су алыпты. Анаңыз Ақбике ақиқаттанды. Ғазиз жаны Көктәңірінің дәрігейіне қайтыпты. Жан жәннетті тәңірі қатты басын. Алладан рахмет пайғамбардан шапағат ете көр. Аумин. Бекен бол. Бекен бол, бауырым. Ez yapamam.